12 жасқа толған балаларға арналған. Күні кеше қазақ халқы тағы бір дара тұлғасынан айырылып, қара жамылды. Маңғыстаулықтарда арда ақын адал азаматын жоқтап қайғырып жатыр. Ақтау қалалық Бекет ата мешітінде қазақ поэзиясының шоқтығы биік тұлғасы Есенғали Раушановтың рухына құран бағышталды. Шара карантиндік шектеулерге байланысты санитарлық талаптарды сақтай отыра санаулы адамның қатысуымен өтті. Індеттің өршіп тұрған кезінде өз жұрты ақынмен осылай қоштасуға мәжбүр. Бүгін мына жер қойнына тапсырылған Абдужаппарұлы Есенғали ағамыздың рухына осы қасиетті Құранымыздың сауабын арнайы бақш етті. Алла тағала шейіт кеткен ағамыздың қараңғы қабірін жарық ауыр топырағын жеңілдеткейсін. Артында қалған отбасына, туыстарына, ел жұртына жаратқан Алла өзің жар болғайсын. Біздің Алла өзің қырқсыз еткейсін. Алдың пейш, артың кенш еткейсін. Рахмар рахмар Аллаха. Иманды болсын. Есенғали Раушанов өткеннің өзегі, бүгіннің мерейі, болашақтың ұстазы. Оның өлеңдері тек қазақ әлемінде емес, Орта Азия мен түркі әлеміне жақсы таныс. Қолда бар ұлттық мұраны ұрпаққа аман жеткізуіміз керек дейді Сабырадай. Есенғалидің өзі бар дағыдай. Есенғалидің өз жүрегінің лүпіліменен оқырманға, қазақ оқырмандарына, әсіресе қазақ қоғамына Есенғалидан қалған мұраны қаз қалпында жеткізуге бүкіл зиялы қауым атсалысу керек. Сондықтан қазақ халқына қайғырып көңіл айтамыз. Зиялы қауымға, оқырманға қайғырып көңіл айтамыз. Есенғалидай азамат күнде дүниеге келе бермейді. Бірақ Есенғалидан қалған мұраны көз жазбай күнде танып біліп оқуға бізде мүмкіндік бар. Енді біз осы мүмкіндікті пайдалануымыз керек. Жаны жәннатта болсын, иманы саламатта болсын, мақшарда жүзі жарқын болсын. Ағамыздың рухы халқымен бірге қызмет жасасын болашақ. Қалалық кітапханада да ақынмен қоштасу шарасы өтті. Есенғали Раушановтың жүрегінен шыққан жауһар жырлары оқылды, керемет естеліктер айтылды. Қараша қарын жамылып қамығып әнге сарған кім? Желмекен жазды еске алып, сыңсыған арзу тілекпен, мен мекен әлде кеш қалып сені жыр еткен. Қабір жаққа бірге барып менімен, тұратылығы байғыз шаршап болдырап. Тұрат ұлтас төбемде қабырып, басқа бұлтар кетіп жатыр арағып. Мама деймін, мен келдім ғой, даусымды естейді тек сол бір бұлт, бала бұлт. Мені аға әлі де керек еді. Кемеліне толып тұрған уақытында, жазары да берері де көп уақытында, ажалғышты Алланың ісіне ешкімнің қолынан келетін сірә шара жоқ. Бүгін аға жер қойнына беріліп жатыр. Қарапайым азамат ретінде жасаған еңбегін біз мәңгілік жүрегімізде сақтаймыз. Ұлттық болмыс, ұлттық психология, этнография осы тақырыптар ақын өлеңінің ішкі өміріне образдық бояу болып сіңгенімен драматургия саласында да қалам тербет. Құнанбай мен Абай пьесасын Есенғали Раушанов театрдың тапсырысы бойынша бір айдың ішінде жазып шыққан. Енді облыстық музыкалық драма театр сахнасында Раушановтың да шығармасы сахналанады. Серьезный спектакльдер екі айда шығады ғой, а мынау бола қалды тек, и декорация да болды, декорация төгілген көз жапырақтар және де костюмы біздерге сыйлап келді. Және де музыка да бола қалды. 5 күнде менде жоба дайын болды. Мен ойлайым, Алла қолдап, соны Алла біледі ғой бәрінде, Алла қолдап тек оны. Сөздің құдіретіне жетіп, асқақтатқан ақынның шығармалары күллі қазақ үшін баға жетпес байлық. Өйткені Есенғали Әбдіжаппарұлы биік ой өрісімен, парасатымен ел ілтипатына бөленіп, өшпейтін із қалдырды. Ал жырлары әр қашан ұрпақ жүрегінде. Қош бол қазақ жырынан көк мойнағы. Бейнеуде де ақын Есенғали Раушановпен қоштасу рәсімі өтті. Ауданның зиялылары, ақынның тума туыстары мен жолдастары Есенғали орманы саябағына жиналып гүл шоқтарын қойып, құран бағыштады. Аудан басшысы Бейнеубек Әбілов маңғаз маңғыстау берекелі бейнеу төл перзентім деп бауырына басқан дара тұлғаның жалынды жырлары кемелденген қоғамның рухани игілігіне айналатынын жеткізді.
Қали ағамызды берекелі бейнеу бауырына басып төткен төл перзенті. Осыған орай, ауылында ағалмастай ақын ұлына құрметі ерекше болды. Ауылымыздағы көрікті мекен орманға Есенғалидің атының берілуі елдің азаматына ерекше құрметтің айғағы. Тағдырға нишара, ел ардақтаған ақын ағамыз 64 жасқа қараған шағында қаниден ақиғат танып кетті. Артында асылға парапар шығармалары, рухани құнды еңбектері қалды. Сол мол мұраны болашақ ұрпаққа ұстастыру біздің ортақ міндетіміз болды. Артынан ерген жастарға көп оқуды, жақсы жазуды ұлағаттаған ұстаз болды. Оның жырлары, поэмалары қазақ поэзиясында өзіндік сара жол қалыптастырды, дейді шараға жиналғандар. Оңтүстіктің мырза шөлі, Қызылорданың келін төбесі, Алатаудың етегіндегі Алматы жұрты таласатындай, ортақтасатындай аға болды. Себебі Есенғали сол деңгейге көтеріле білді. Қаймана қазақтың жүрегінен орын ала білді. Соның ішінде бір ерекше оның ыстық ықласпенен, сүйіспеншілікпенен қабылдайтын, келетін, туған жерінде қадір тұтатын мекені бұл мынау бейнеу. Ақынмен қоштасу барлық санитарлық талаптарды сақтай отыра Есенғали орманы саябағында өтті. Айта кетейік, саябақтың іргетасы 2014 жылы қаланып, ағаштары отырғызылды. Ал 2018 жылы Есенғали Раушанов бейнеуге іссапармен келген кезде ашылған. Ақынның өзеккен ағаштары бүгінде мәуелі баққа айналып келеді.